Ей, Тоқты, ертең жаңа жыл. Қарашы, қорамызды сәндеп тастадым. Бір нәрсе жетіспейтін сияқты. Сен қалай ойлайсың? Білмеймін, Серке. Ей, сен де. А, таптым. Бізге ортаға қоятын шырша керек. Шырша деймісің? Ол орманда өседі ғой. Ал онда қасқырлар бар. Ей, қойшы сен де. Біз орманның шетіне барамыз да, кішкене ғана шыршаны кесіп аламыз да қайтамыз. Қасқырлар байқамай да қалады. Ал шыршаның орнына терек болмайды ма? Ей, терегі несі? Керегі жоқ. Бізге шырша керек. Терек керек емес. Ал Аяз ата келеді деп ойлаймысың? Ей, Аяз атаны қайтеміз? Өз атамыз бар емес пе? Сақал мұрты да бар. Апа, ақша қар болады. Бізге сыйлық береді ме сонда? Ей, шырша болмаса, сыйлық та берілмейді. Кеттік, балтаны ал. Ертең жаңа жыл. Біздің отырысымыз мынау. Жейтін ет жоқ, елге қарар бет жоқ. Эх, шіркін, Аяз ата сыйлыққа Тоқты мен Серкені әкеп берсе ғой. Қазанымыз қайнап, өміріміз жайнап кетер еді ау. Не істейміз? Сауысқанның сорпасын ішейік та ең болмаса. Обал емес пе? Жаңалықтарды жеткізіп тұрады. Ә, міне өзі де келе жатыр. Масқара, масқара! Тоқты мен Серке орманда балтамен жүр. Балта дейді? Онымен кімді шаппақшы? Бізді ме? Шыршаны шауып алып кетпекші. Қайда? Ормандағы барша шырша біздікі. Бермейміз. Құдай берді деген осы. Аяз атадан сұраған сыйлық өздері келе жатыр. Иә, жүріңдер, тезірек сыйлығымызды алайық. Балтасы бар деді ме? О, жайма жігіттер. Біз жай әншейін мына бір жаман шыршаны жолда тұрған соң кесіп тастай салайын деп. Бә, айттым саған, Серке, терек те жарайды деп. Масқара, масқара, ата келе жатыр. Қолында мылтығы бар. Аяз ата ма? Ол біздің ата, мылтығы бар. Шыршаны ала қойыңдар, біз кеттік. Әй, тоқтаңдар. Ата, біз жай жаңа жылды тойлайын деп. Қане қол ұстасып шыршаны айналайық. Тоқта, Серке, жаңа жыл құтты болсын. Не болып кетті өзі? Не болды? Жаңа жыл келді. Жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Ата, зәремізді алдыңыз ғой.